Құрметті пациенттер, Уролайф клиникасының ішкі жұмыстарымен таныстыратын боламын. Олай болса, кеттік. Құрметті пациент, бүгін Уролайф орталығының жұмысымен таныстыратын боламын. Бұл жерде қандай адамдар емделеді, кімдерге арналған клиника, осы туралы түсіндіріп кетейін. Олай болса, біздің ресепшн, бұл жерде пациенттер келіп тіркеуден өтеді. Тіркелгеннен кейін бар, ары қарай дәрігердің кеңесіне жазылады. Біздің орталықта қандай білікті мамандар бар? Уролог, андролог, гинеколог, эндокринолог, дерматовенеролог және де УЗИ дәрігер. Уролог, андролог дәрігер білесіздер, ерлердің проблемасымен жұмыс жасайды. Гинеколог әйел кісілердің қабыну ауруларымен бедеулігімен жұмыс жасайды. Және дерматовенеролог аллергиялық аурулар, жара шыққан, сонымен қатар тері ауруларымен жұмыс жасайды. Эндокринолог дәрігер бұл әрине гормоналдық қозғалыспен жұмыс жасайды. Бұл УЗИ кабинеті, бұл кабинетте ультрадыбыстық зерттеу жүргізіледі. Бұл әйел кісі болсын, ер кісі болсын, бүкіл патологиясын осы аппараттың көмегімен анықтай аламыз. Әрине бұл жерде жоғары дәрежелі маман атқарады, яғни бұл кісінің стажы өте жоғары, сол кісілердің қойған диагнозымен біз ары қарай коррекция жасайтын боламыз. Құрметті достар, қазір сіздерге зертханалық әдістермен таныстыратын боламыз. Бұл жерге басқа адамдар кіруге болмайды, медицина қызметкерлері ғана кіреді. Бұл жерде спермограмма, сонымен қатар анализ, инфекциялық анализдер, қан, зәр, гормон сияқты анализдердің барлық түрлерін осы лабораторияда біз жүргізетін боламыз. Бұл жерде анализдердің барлығы 1 күн мен 3 күннің арасында дайын болады. Осы кезде біз адамға диагноз қоюға бізге көп үлесін қосады. Осы лабораторияның өте маңызы осыда. Өйткені дұрыс диагноз қоятын болсақ, дұрыс ем болады. Келесі кабинеттің бірі бұл өте маңызды кабинет, ем-шара кабинеті. Өйткені бұл жерде көп ер азаматтар емделеді, медсестралар мен медбраттар жұмыс жасайды, дәрігердің тағайындауы бойынша ем-шара жүргізеді. Олай болса, келесі аппараттармен таныстыратын боламын. Урология, андрологиядағы ең маңызды аппараттардың бірін таныстырып кетейін. Олай болса, ударно-волновой аппарат, бұл яғни соққы толқын терапиясы. Қандай ауруларды емдейді? Простатит, пирония ауруы, одан кейін аденома, простатит аурулары, сол сияқты тағы да басқа профильдегі ауруларды осы аппарат емдейді. Келесі емдердің бірі бұл келесі аппарат, бұл фитобочка аппараты. Бұл жерде пациент аяғын салады, отырады, бұл жердегі шөптердің сығымсының бу арқылы адамның аяғындағы суық шығаруға, простатит ауруларын емдеуге, және геморройд емдеуге осы аппараттың көмегі өте жоғары. Келесі аппараттың бірі бұл уролог матрикс аппараты, қарап отырғаныңыздардай. Бұл аппараттың көмегі көп жағдайда простатит ауруларына, сонымен қатар эректиль дисфункция жыныс мүшесі әлсіреген кезде осы аппараттың көмегіне жүгінеміз. Өйткені бұл жерде помпа вакуумдық, яғни қысым арқылы еркектің жыныс мүшесіндегі әлсіздігін қалпына келтіруге болады. Сонымен қатар ректальды түрде простатит ауруына қолданатын болсақ, бұл аппарат тікшек арқылы салынып, бұл жердегі лазердің көмегі арқылы еркектің простатитін емдеуге бірден-бір көмектесетін аппарат. Құрметті пациенттер, бұл клиникада мен ғана жұмыс атқармаймын, өйткені менің әріптестерім бар, шәкірттерім бар. Сонымен қатар басқа мамандар, гинеколог, эндокринолог, дерматолог сияқты кардиолог мамандар қызмет атқарады. Егер де сіз біздің клиниканы таңдаған болсаңыз, жоғары дәрежедегі мамандардан ем алғыңыз келсе, біз сізді Уролайф клиникасында күтеміз.